Европалық бизнес Евразиялық экономикалық одақпен ынтымақтастық орнатуға мүдделі. Батыс инвесторлары Қазақстанды интеграциялық бірлестіктің қаржылай орталығы ретінде көреді. Мұндай пікірді италиялық Евразияны танып білеміз қауымдастығы Интеза банкі директорлар кеңесінің төрағасы Антонио Фалика айтты. Италиялық қаржыгер 2008 жылдан бері Верона қаласында Евразиялық форум өткізіп келеді. Онда Лиссабоннан Владивостокқа дейін созылған Евразиялық кеңістіктегі сауда-экономикалық әрекеттестік талқыланады. Профессор Фаликаның айтуынша, қолайлы инвестициялық климаты бар ел деп танылған Қазақстан беделіне ішкі тұрақтылық пен экономиканың қарқындап дамуы септігін тигізіп отыр. Тәуелсіздік жылдары қазақ елі экономикалық өрлеуге қол жеткізді. Қазақстан экономикалық салымен азаматтық қоғамды дамытуда үлкен жетістіктерге жетті. 25 жыл ішінде қазақстандықтар мықты мемлекет құрды. 1994 жылы 29 наурызда мен президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Мәскеу мемлекеттік университетінде Евразиялық интеграция туралы баяндамасын тыңдап ойға баттым. Біз осылай Евразиялық бағытта қозғалуға шешім қабылдадық. Қазір Еуропалық бизнес қауымдастығы экономикалық одаққа зер салып, Қазақстанды оның қаржылық орталығы ретінде қабылдайды. Еуропалықтар қазақ елін табиғи қазбаларға байған емес, сонымен бірге адамдық және қаржылық әлеуеті жоғары мемлекет деп біледі.